Болашақ плюс сауда орталығында арнайы аймақ ұйымдастырылып, түрлі мемлекеттік қызметтер мен ұйымдардың өкілдері қала жастары үшін қоғамдық қабылдау өткізді. Шараның мақсаты мобильді топ өкілдері жастармен кездесіп, өзекті мәселелерін анықтай отырып, оларға консультативтік көмек беру болып табылады. Маған қазір уже 4 адам жақында қалды. Жастарға көбінесе сұрақтары қандай жұмысқа тұруға болады, біздің органдарға қалай түсуге болады деген сұрақтар қояды. Қабылдауды жұмыспен қамту бөлімінің мансап орталығының отбасы банкінің мамандары, сондай-ақ құқық қорғау органдары мен қалалық прокуратура өкілдері жүргізді. Әрине, жұмыспен қамту, білім беру және әлеуметтік қолдау мәселелері басты назарда болды. Бірақ жастар қала инфрақұрылымының жағдайы мен қоғамдық тәртіпке де алаңдаушылық танытты. Келген адамдардың сұрақтарымызға толықтай жауап беріп, басқа қызмет органдарымен осындай жұмыс атқарып жатырмыз. Сұрақтары бізге қалай оқу орнына түсуге болады, жұмысқа қалай түсуге болады. Сосын әрбір кісінің өз жауап сұрақтары бар, өз үйдің сұрақтары бар, көршілері мазасы алады, жол жағдайын сұрайды. Сол кісілерге толықтай жауабын береміз, басқа қызмет органдарымен бірге қосылып. Шарада мамандар 40-тан астам жастарға түсіндірмелер беріп, қойылған сұрақтарына заңнама аясында жауаптарын берді.